Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге бүгін мен, Мирко KZ. Бүгін сіздерге мен ойындарды қалай взломать ету керектігін көрсетемін. Бізге бірінші Lucky Patcher деген приложение керек. И мынау зомби деген ойынға бүгін взлом ететін боламыз. Сіздерге қазір ішіне кіріп көрсетейін. Ол взлом етілмеген. Біз оны қазір Lucky Patcher'мен взлом етеміз. Бірінші сіздерге қазір ойын көрсетейін ішіне кіріп. Қазір өзім аздап ойнап көрдім. Достар, міне, магазин басамыз, кристалл, любойнысын басайық, купить. Уже бізде осы нәрсе шығарып жатыр, достар, көрдіңіздер ме? Біз ойыннан шығамыз. Өйстіп Lucky Patcher кіреміз де, бағанағы өзімізге керекті ойынымызды басып взлом етеміз. Зомби деген ойынды мен взлом ететін жатырмын. Соны үстін бір басам. И мына жерде үшінші тұрған меню патчи деген соны басам. Меню патчи. Осы жерден, достар, ешқайсысын баспаймыз. Мынау жасылдың екінші түрі ғой, бірінші, екінші. Пересобрать для робота с in-app эмуляция ма, соны басамыз. Енді, достар, ешқандай кнопканы, ешқайсысын тиіспейміз. Пересобрать приложение деген басамыз. Күтеміз. Шығып кетпейміз, до конца осы жерден күтеміз. Видео ұнап жатса, көмек тиіп жатса, комментарияға жазып кетіңіздер. Лайк басып, подписка етіп, каналды қолдап кетіңіздер, қазақ каналын. Келесіде қандай видео шығарайын, соны жазып кетсеңіздер зор болар еді. Қазір күтейік. Загрузка болған күтеміз. Lucky Patcher'ді Google'дан тартқан мен, бірақ кейбіреулерде өтпейді ол. Менде бірақ өтті. Кейбіреулер дегенде ана Play Market'тен, Play защитаны өшіресіздер, сөйтіп тартасыздар. Біреу вирус бар дейді, біреу жоқ дейді. Мен білмеймін, осы жерден сол өздеріңіз көресіздер ғой. Осы жерден перейти файл деген басамыз. Осы жерден екінші қатарда тұрған деинсталлировать и установить деген басамыз. Вот, действительно хотите удалить зомби. Дан басамыз. Окей. Осы жерден установить деген басамыз. Қазір приложениеміз не болсын, тартылып болсын, өтеді осы жерден. Запуск деген басамыз. И бізді ойынға лақтырады. Ойынға кірген соң осы жерден қазір ойнап көрсетемін сіздерге. И бұл жерде біз ойнайтын. Настройкасы болсын. Достар, міне қараңыздар, магазин басамыз. Аха. Мына кристалл, монета деген тұр. С помощью монет білеміз. Не деп тұр? Ай, түсіндім. Осы жерден, достар, например, мына сундук золотын басамыз, сосын купить. Окей. Неден? Достар, ең мықты, ең зор нәрсесі осы жерде осы. Осы жерден да дегенді басамыз да. Міне, көрдіңіздер ме, достар? Ақша қараңыз. Тағы да сен. Міне. Енді кристалл істедік, ақшаны істедік. Сіздерге тағы да көрсетейін. Алмасамыз, болды. Міне, достар, осы жерден баса береміз. В общем, достар, осындай видео ұнаса лайк басып, подписка етіп, комментарияға жазып кетіңіздер. Керек нәрсе болса, пайдалы нәрсе көрсеттім деп ойлаймын. Келесі видеода не түсірейін, соны айтып кетіңіздер маған. Сіздер